Тәуелсіз күні мерекесі қарсаңында 20 түркістандыққа жаңа баспананың кілті табысталды. Жалпы тұрғын үй кезегінде тұрған 700-ге жуық отбасы жыл соңына дейін пәтерлі болады. Бұдан бөлек Түлкібас ауданында ауыл ел бесігі бағдарламасы шеңберінде 300 орындық жаңа мектеп пайдалануға берілді. Қоныс тойын тойлап жатқандардың арасында ерекше қажеттілігі бар балаларды тәрбиелеп отырған отбасылар, көп балалы және толық емес отбасылар, мүгедектер, жетім балалар, зейнеткерлер мен бюджеттік мекемелердің қызметкерлері бар. Мереке қарсаңында өз шаңырағына қол жетіп шаттыққа кенелгендердің бірі көп балалы Қайназаровтар отбасы. Мына алып отқан пәтеріміз өте қолайлы жерде орналасқан. Мына үйіміз барлық удобствосымен, обои жабыстырылған, барлық суы бәрі кіріп тұр, свет кіріп тұр, жылу жүріп тұр, центральное отопление. Аллаға шүкір, осындай баспанаға ие болғанбыз. Başka kazakı şaştı olsun diye. Биыл Түркістан қаласында 3296 пәтерді пайдалануға беру жоспарланған. Оған бүгінге дейін 5000-ға жуық адам көшіп келген. Биыл жылдың өзінде де 200-ден астам шаршы метр құрылысы жүргізіліп, 51 тұрғын үй көп қабатты тапсырысқа беріліп отыр. Міне соның біреуі 9 қабатты 5 тұрғын үйді тапсырғалы тұрмыз. Бүгінде сіздермен бірге соның бір қуанышында куә болып бас қосып тұрмыз. Осындай пәтерлерімізде сондай берекелі орынға айналсын. Жалпы жыл соңына дейін тұрғын үй кезегінде тұрған әлеуметтік топтағы тағы 500-ге жуық адамға пәтер кілтін тапсыру жоспарланып отыр. Ал 2023 жылы 62 үй салынып, 4202 пәтер иесі қоныс тойын тойлайды. Бұдан бөлек мереке қарсаңында Түлкібас ауданында 300 орындық жаңа мектеп пайдалануға берілді. Тұрар Рысқұлов ауылында бой көтерген Майлы кент мектебі тәуелсіздік күні қарсаңында ауыл тұрғындарына қуаныш сыйлады. Аудан жұртына бұл керемет үлгі бізге сыйлық болайын деп тұр. Өйткені мектептің барлығы негізінен Тұрар Рысқұлов ауылының оңтүстік бөлігінде орналасқан еді. Мына халықтың көпшілігі 60%-тен жоғары осы солтүстік осы бетте тұрады тұрғындардың барлығы. Осы мектептің осы жаққа соғылғанына бүкіл халқымыз, ел жұртымыз қуанышында шек жоқ. Балаларымызға осы мектептен үлкен білім алып, абыройлы болса бәріміз оған қуанамыз. Жалпы аумағы 2 гектар жерді алып жатқан білім ошағының ғимараты 3340 шаршы метрді құрайды. Жаңа нысанда мемлекеттік білім беру мен оқу стандарты толық орындалған. Бұнда бастауыш сыныптарға арналған 5 сынып, арнайы пәндерге арналған 8 сынып, 7 оқу кабинеті бар. Біріктірілген мәжіліс және спорт залы, ұлдар мен қыздарға арналған 2 бөлмелі шеберхана, типтік асхана қарастырылған. Бүгінгі таңда облыстық бюджет есебінен ауданда 2 жаңа мектеп пен 1 қосымша ғимараттың құрылысы жүріп жатыр. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістан облысы.